Шалғастырамыз. Қарағандыда қысты зообақ құрылысы тоқтады. Оған еріктілердің құрылыс жобасында көптеген кемшіліктерді тауып, дабыл қағуы себеп болған. Зоологтардың пікірінше, шикі жобаланған жаңа орталық хайуан түгілі адам өміріне қауіп төндіреді екен. Егер жоба бойынша салынса, жазғы және қысқы вольердің арасында кіріп шығатын есік жоқ. Ол жерде жұмысшылар жүретін техникалық дәліз бар, бірақ тор мен дәліздің арасында есік қарастырылмаған. Демек, зоба қызметкері аң тұратын бөлмеге кіре алмайды. Сөйтсе аталған жоба аңдардың өміріне қауіп төндірмейтін техникалық талаптарға сәйкес келмейтін болып шықты. Вольерлер есік терезесі және олардың арасында техникалық қабырғалар жоқ. Ал бассейннің көлемі екі есеге қысқарып қалыпты. Дегенмен жоба мемлекеттік сараптамадан өтіп қойған. Шикі жобаны қабылдаған зообақтың директоры Мәдина Әшірованың мұртын балта шаппады. Ол қазір қаладағы саябақтарды басқару мекемесіне басшы боп топ ете қалған. Ал жаңа қоныста қыстауы тиіс аңдар енді зообақ қызметкерлері өз қолдарымен әзірлеген қоршауларда жан сауғалауға тура келеді. Құрылысқа бөлінген 1 миллиардтан астам теңгенің жартысы желге ұшыпты. Жаңа жоба жасауға тағы жүздеген миллион теңге керек. Құрдымға кеткен қаржының кімнен өндірілетінін шенділер де ашып айтпайды. Ал былығы бетіне шыққан жобаның дау туғызғанын мойындайды. Соған қарамастан 2 жылда бітпеген ғимаратты жыл аяғына дейін қайта салып береміз деп сендіріп отыр. Менің ойымша 42-тің аяғына дейін жобаны өзгертіп, сараптамадан шұғыл түрде өткіземіз. Жалпы құрылыс осы жылы аяқталуына бар күшіміз саламыз.